Тілеу Иманғалиұлының 70 жылдығына арналған көшпелі көрме «Бай қуатты болайық» деп аталады. Шара аясында телевизия, ақтаңгерінің мемлекеттік наградалары мен төс белгілері, көзі тірісінде қолданған заттары көпшілікке таныстырылды. Негізгі мақсат телевизия тарланының шығармашылығы мен өмір жолын жас буынға үлгі ету. Көзі тірісінде Нұртілеу Иманғалиұлының өзі көрме ұйымдастыруды армандаған дейді оның жұбайы Қарлығаш Табылдинова. Шымкенттің орны бөлек, үлкен мегаполис, Нұртілеудің өзін жақсы көретін көп хабарлар жүргізген, сұхбаттар, мастер-класстар жүргізген өңір ғой, киелі Түркістан облысы. Осы жерде өткізуді жөн көрдік. Конечно, әрине рахмет. Одан кейін бұл Атырауға барады, одан кейін Ақтауға барады. Ар жағында Абай облысы, Семей қаласындағы Абай музейінде жүреді. Сосын кейін туған өлкесі Жетісу облысы Талдықорған қаласында болады. Одан кейін ары қарай келесі жылы Қызылорда, Қарағанды, Ұлытау облыстарында жалғасуы мүмкін. Шараға мемлекет және қоғам қайраткерлері, үзеңгілес достары, ет жақын туыстары мен шәкірттері қатысып естеліктерін айтты. Көрмеге Нұртілеу Иманғалиұлының эфирге киген ұлттық үлгідегі киімдері, жеке қол жазбалары мен жұмыс үстеліндегі бұйымдары, мемлекеттік және мерекелік наградалармен қатар қанжар, қамшы, домбырасында 200-ге тарта жеке заты қойылған. Көрме облыстық тарихи өлкетану музейінде ұйымдастырылған. Көрменің ашылуына қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан қатысып, Нұрағаның қазақ телевизиясында алатын орны ерекше екенін атап өтті. Журналистер тұратын жатақханада тұрған соң студенттік кезде Нұртілеу Иманғалиұлылар шынында да қазақ журналистикасын, тележурналистикасын шоқ жұлдыз еді. Журналистика, тележурналист кімге ұқсау керек десе, осы Нұрағаңды көрсетуге болатын сондай тұлға еді. Нұрағаңның әр жүргізген бағдарламасы, барлық қатысқан телепередачалар барлығы ерекше болатын. Қазақ телевизиясында 47 жыл қызмет атқарған журналистика ардагері Нұртілеу Иманғалиұлының қоғамдағы рөлі мен сіңірген еңбегін жұртшылыққа насихаттауды мақсат еткен республикалық көшпелі көрме ел тірегі елордадан бастау алып Алматы қаласында жалғасын тапқан. Бүгінде 3-ші мегаполисте іске асып жатыр. Көрме облыстық тарихи өлкетану музейінде 2 апта бойы жалғасады. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Нарньюс.